Жарыққа қарыз болсаңыз, қайтарғаныңыз жүн. Себебі Севказэнергоз Блиц серіктестігі ұзақ уақыттан бері берешегін бермей жүрген абоненттермен күресті бастады. Аталған монополистік компания мамандары төлем жасамаған тұрғындардың үйлерін аралап, баспаналарды электр қуатынан айырады. Сондай шараның біріне біздің арна тілшілері куә болып қайтты. Интернационал көшесіне қарасты 62-ші үйдің 43-ші пәтерінде борышкер тұрады. Ол Севказэнергосбыт серіктестігіне бір жылдан бері қарыз. Оның берешегі 51.819 теңгені құрайды. Бүгін бұл мекенжайға монополист компанияның өкілдері келді. Қазір мамандар баспананы жарықтан айырмақ. Сейчас будем производить отключение задолженников путем отсоединения фазного провода от магистрали. Маман 5-ақ минуттың ішінде сымды қиып, пәтерді жарықсыз қалдырды. Бірақ бұл үйдің тұрғыны қайтадан электр қуатына қосылады. Ол үшін қосымша ақы төлеу қажет. Потребитель может подключиться после оплаты. Абонент жарықты қайта қосылады, бірақ ол үшін бірінші кезекте электр энергиясына толыққанды төлем жасауы қажет. Тағы қосылу қызметіне жеке сот орындаушысы мен сот шығындарын өтеуі тиіс. Міне сондай жағдайда ғана бұл пәтерге жарық береміз. Подъездегі жұмысты аяқтап, сыртқа шыққалы жатқанда үйдің иесі келді. Ол қарызды жауып, жарықты қосатынын айтты. Жалпы мұндай борышкерлер өңірде жеткілікті. Мәселен, қазір облыста әдейі төлем жасамайтын 200 абонент бар екен. Соның ішіндегі 120 тұрғынның берешегі белшеден. 99% являются добросовестными. Тұтынушыларымыздың 99% уақытылы төлем жасайды, ал кейбір тұрғындар жылдап қарыз. Мысалы, 120 абоненттің әрқайсысының берешегі 100 мың теңгеден асады. Біз мұндай жандардың үйіне жарық беруді тоқтатамыз. Негізі борышкерлердің пәтеріне де көршісіне де электр қуаты бір желі бойынша келеді. Сондықтан олар сымды қимайды деп ойлайды. Бірақ бұл олай емес. Біз Солтүстік Қазақстан электр желістік тарату компаниясы акционерлік қоғамы өкілдерімен бірлесіп жарықты ажырата аламыз. Айта кетейік, үстіміздегі жылдың бірінші қаңтарындағы ақпаратқа сүйенсек, солтүстік қазақстандықтар жарыққа 103 миллион теңге қарыз. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.